Ал өңірде әйелдердің саяси көшбашылығы атты көшбашы әйелдерге арналған тренинг ұйымдастырылды. Семинарға Зайсан, Тарбағатай, Улан, Глубокое, Күршім аудандарының қыз-келіншектері қатысты. Шараның мақсаты Қазақстандағы жетекші әйел саясаткерлердің тәжірибесіне сүйене отырып, әйелдердің саяси көшбасшылығын дамытуға үлес қосу. Тренинг спикерлері Үйлесім қоғамдық бірлестігінің жетекшісі Жұлдыз Ақшажанова және Шығыс Қазақстан облысы бойынша Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының облыстық кәсіпкер әйелдер кеңесінің төрағасы Елена Березинская Абилова. Бізге бүгінгі Біріккен ұлттар ұйымының ұйымдастыруымен және отбасылық әйелдер гендерлік комиссиясының ұйымдастыруымен әйелдердің саясаттағы көшбасшылығы туралы оқытулар өтеді. Оқытулар 3 күн болады. Тренингте әйелдердің саясаттағы рөлі, елдегі гендерлік стереотип мәселелері қарастырылып, әйел неліктен саясатта болу керек, сайлауға түсу туралы шешім, саяси партия және тағы басқа да тақырыптар қозғалды. У многих женщин есть мечта. Республикалық деңгейдегі кейбір мәселелерді шешуге атсалысуда армандайтын әйелдер көп. Сондықтан трансформациялық көшбасшылықты үйрету мақсатында тренинг өткізудеміз. Кейбір мәселелерді шешкен кезде ештеңеден қорықпау керек. Әрдайым қолдау көрсететін мықты команда болу керек және өзіңе сену маңыз. Семинарға облыстың әр аймағынан 30-ға жуық әйел қатысты. Солардың бірі Аяжан Қайырхан қызы. Бұл облысымыздың іскер әйелдеріне саясатқа жол ашатын бірден-бір шара дейді. Я думаю, что для меня это будут новые навыки. Бұл мен үшін үйренуге болатын жаңа дағдылар және жаңа сала. Мен бұл дағдыларды қызығушылық танытатын әріптестеріме бере аламын деп ойлаймын. Шара барысында қатысушылар өздерін толғандырған сұрақтарын қойды. Өңірде алғаш рет ұйымдастырылып отырған тренинг жұмысы 7-9 тамыз аралығында өтеді. Оқыту жұмысы аяқталған соң қатысушыларға сертификат табысталады. Кәусар Идаятқызы, Александр Каримов, Алтай ақпарат.